Сонда як премьер-министр Кәрім Мәсімов елордамызда жаңадан ашылған республикалық физика-математика мектебіне барып оқу жүйесімен танысты. Айта кетейік, бұл мектептің білім беру жүйесінде тек физика және математика пәндеріне ғана емес, компьютерді терең игеруге де ерекше екпін жасалады. Жаңа оқу ордасындағы тың жаңашылықтармен тілшіміз Дариға Ташенова таныстырсын. Елімізде алғаш рет физика-математика мектебі 1972 жылы Алматы қаласында ашылған болатын. Мұндағы білім беру жүйесі Мәскеу, Новосібір, Минск, Нью-Йорк сынды әлемнің ірі шаһарларындағы мектептердің оқу моделі бойынша құрылған. Танымал ғалымдар мен беделді саясаткерлердің көбі осы білім ордаларын бітірген. Енді елордалық балалар да осы беделді мектеп қабырғасында білім алады. 1 қыркүйек күні 900-ге жуық оқушымен бірге мектепке ел премьер-министрі Кәрім Мәсімов те келді. Үкімет басшысы жаңа білім ордасының оқу бағдарламасымен танысып, ғимараттың қалай жабдықталғанын көрді. Решили открыться вот лишь около 2 месяцев назад. Біз осы мектепті ашу туралы шешімді небәрі 2 ай бұрын қабылдадық. Осы мерзім ішінде 2000-ға жуық өтініш түсті. Конкурс негізінде 900-ге тарта бала осында оқитын болды. Мектепте ақылы және ақсыз бөлімдер бар. Сабақ беретін мұғалімдердің білімі өте жоғары. Біз іріктеу нәтижесінде Астана, Алматы қалалардың ең мықты ұстаздарын осында шақырдық. Мектеп басшылығы осында жиналған үздік ұстаздарға зор сенім артады, себебі мұғалімнің еңбегі болашақта оқушылардың білікті маман болып қалыптасуына сеп. Айта кетейік, кезінде Алматыдағы физика-математика мектебін бітірген премьер-министр Твиттер әлеуметтік желісінде өзінің алғашқы ұстазын еске алып, бүкіл халықты бұл тұлғалардың еңбегін ұмытпай мектептегі естеліктермен бөлісуге шақырған. Бүгін физика-математика мектебімен қатар тағы бірнеше білім беру мекемесі мен жаңа балабақшаларда өз есіктерін айқара ашты. 110 білім беру ұйымы ашылды, соның ішінде 49-ы балабақша, 61-ы жаңа мектеп. Тағы да енді жылдың аяғына дейін 30-дан астам жаңа мектептер ашылады деп күтілуде. 7126 мектеп деп бүгін бірінші қоңырау соғылды. 9000-нан астам балабақшаларда жұмыстарын басталды. Жаңыл Жонтаева биылдан бастап 1-ші сынып оқушылары аптасына 5 күн ғана оқитын еске салды. Ал қалған балалар осы оқу жүйесіне білім және ғылым министрлігі бекіткен жоспар бойынша көшетін болады. Дариға Ташенова, Өмірбек Ізімов, хабар 24, Астанадан.